Қостанай облыстық филармониясы өнер жолында қаншама өрелі жастардың шабытын шындап, мәдениет пен өркениеттің дамуына елеулі үлес қосқан талантты дара тұлғаларды самғатқан киелі қара шаңырақ. Назымбек Молдахметов атына Қазақ халық аспаптар оркестрі, Құрманғазы, Тәттімбет Дәулеткерей, Динасында атақты күйші композиторларының өлмес мұраларын жаңғыртып, насихаттап, дамытуға өз үлесін қосып, құдіретті өнермен сусындатып келе жатқан кәсіби ұжым. В рамках 30-летия. Бағдарлама Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында өтіп жатыр. Бұл күн барлық қазақстандықтар үшін өте маңызды. Біздің барлық іс-шараларымыз осы мерекенің қарсаңында өтеді. Бүгін біз Көкшетау қаласына келгенімізге өте қуаныштымыз. Біздің жемісті ынтымақтастығымыз жалғаса береді деген ойдамын. Ақмола облысының шығармашылық ұжымдарын Қостанай облыстық филармония сахнасында күтеміз. Көкшетау қаласына келіп жатқан себебіміз мына Көкшетау қаласы биыл енді республика бойынша рухани мәдениет қаласы болып жатыр. Осы Көкшетауға келіп, біз Қостанай облысының өнерін, ән-күйлерін қоржынымызға алып келіп жатырмыз. Концерттік бағдарламада қостанайлық композиторлар Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, дирижер, композитор Айтқали Жайымовтың «Думанды тобыл», «От пен тау», «Әз тәуке» шығармалары, сондай-ақ Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ермұрат Үсеновтың «Шақшақ Жәнібек», «Ұстаз арманы», «Ара қарағай», «Арманай» атты шығармалары орындалды. Сұлтан Сәрсенбайқызы, Марат Ахметжанов, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат.